Арнама қош келдіңіздер жақсыларым. Бүгін біз Монголияның дәстүрлі тағамы суйванды дайындаймыз. Еттің өз сөліне бұқтырылған, қолдан жасалған кеспемен бірге өте үйлесетін тағам. Менің жолдасымның топ 5 ұнататын тағамдарының бірі. Онда бастайық. Бізге керегі 100 мл су, жұмыртқа, 1 шай қасық тұз және ұн. Жұмыртқаны араластырамыз. Су құямыз. Және тұзымызды саламыз. Араластырып, енді ұнымызбен қамырды илейміз. Қамыр қатты жұмсақ болмау керек. Эластичный болу керек бірақ. Міне қамырды иліп болдық. Енді бұны бір 10-15 минутқа демалдыруға жібереміз. Қамырды екіге бөлдік. Енді осылай жаямыз. Жайғаламызды қазір рулет жасаймыз. Ішіне май жағып рулет жасаймыз. Майды өстіп жағасыздар, әдемі қып. Сосын ақын-анан-анан-анан рулет жасайсыз. Үстінен баспаңыз. Нандай ораманы жасайсыз, үстінен баспай, әдемі қып. Екі орамамызды жасап алдық. Ыстық үлкен отта 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Сұп-сұлу рулеттерімізді аламыз. 5 мм-ден бұлай кесеміз. Міне мына рулеттерді бұлай ашып алыңыздар араларын. Осындай кеспе болады. Міне, жабыспайды. Бағана арасына май құйдық қой. Сондықтан жабыспайды. Бұлай. Қазір етіміздің үстіне барып саламыз. Ет пен көкөністерді біз мынандай ұзын-ұзыннан турауымыз керек. Осылай ұзындап кесейік. Мынандай-мынандай болсын. Ет. Сәбізді де осылай ұзын шағып тураңыздар. Биязы да ұзын шағып тұраңыздыр. Бұрышты да ұзын қылып тұраңыздыр. Сұлай мен ортасынан бетіп бөлі сағыздыр. Болт, сөмен... Суйванды көбінесе маңғолдар қойдың етінен жасапты бұрынғы кезде. Енді біз сиырдың етін алдық. Көкөністер ол заманда болғанда жоқ қой. Ол кезде тек қана осы үйдің кеспесімен етті жасайтын қосып. Бізге осы заманда біз осылай көкөністерді қосып, әдемі ғып, дәмін келтіріп, тағамның өсіп дайындайтын болдық. Пияз, сәбіз, бұрыш, болгар бұрышын алдық. Тұз, дәмдеуіштерден қара бұрыш. Өзіңізге ұнайтын дәмдеуіш қосуларыңызға болады. Монголияда өздерінің дәмдеуіштері бар екен. Біз енді өзіміздің талғамымызға қарай дәмдеуіштерді қосамыз. Ал онда бастайық, қуыра бастайық. Басында орташа отта қуырыңыздар. Жүзелі миллилитрдей күнбағыс майын құямыз. Енді етімізді қуырайық. Бісміллә.
создаймыз. Ал пиязымыз салайк. Еттір 10 минуттай қуырылды. Сәбізді қосамыз. Артынша. Бұршымызды қосамыз. Араластырамыз. Енді дәмдеуіштерді қосайық. Сушоныңыздың кинза қосып жібердім. Мына бір ұнайтын өзіме дәмдеуіш. Тұздайық кішкене. Қара бұрыш салдық. Қақпақтың астында бұқтырамыз. Елім минутта жай отта бұқтырдық етті. Енді қазір от салдық. Бір 5-10 минуттай қақпақтың астында пісіреміз. Сонымен біздің суйван дайын болады. Кішкене су құйайық кеттерінен. Біздің тамақ дайын болды. Салайық. Осы маған жетіп қалар. Қас сіздермен дәмін татамыз. Суйван өте дәмді болды. Егер менің арнамды дамытқыңыз келсе, үлесіңізді қосыңыз, тіркеліңіздер. Мен апта сайын қазан ошақта бір қазанда тамақ дайындаймын. Сіздер менімен бірге болыңыздар. Рахмет. Назым мен Аяның тамағын жеп жатырмыз. Өте дәмді.